Татарстан сафқа бастырылған тұрак көлемі бойынша Россияның 5 тип регионарының бірісі. Һәм ол тізілішнің яңа технологияларын да яхшы үзләштерә. Татарстанның тізіліш тармағы соңғы бірнеше ел тәуелділігін оңышлы өтті. Мисал үшін 2022 жылда республикада тұрак көлемлері бойынша өткен жылдар рекордын арттырдылар. Бұл 3 миллион квадрат метрдан артық. 2023 yılının ғинвар июль ойлары юмғақлары бойынша Татарстан Идел бойы федерал округы төбәкләре арасында түзелген тұрак көлемі бойынша лидер болды. Тұрақ темасына сөйләшер үшін студиябызға қонақ шақырдық. Иқтисадшы Динар Минахметов, исәнмісіз? Исәнмісіз. Қайырлы күн. Һәм әлбәттә инде беренче сұрау. Түзеліш өлкәсендә Динар нинди яңалықлар бар? Хәзер рынокта яңалық деймісің, бұл шақсы йұртларға келгендә бик күп йұрттар келіп шығашақ 300 хақ білән. Фатирларға келгендә яшьләр хәзер аларға кирәк моторлық, нидер дворлар белән. Хәзер безнең килгәндә нидер планировкаларны үзгәрттеләр. Элек безнең бер-ике генә кухня иде, һәм зал бер-ике комната. Хәзер евро-двушка, евро-трешка дигән нәрсәләр чыкты. Бу берничә ел эчендә инде. Шуңа яшьләргә нидер комфорт кирәк, матурлык кирәк. Шәхси йортларга килгәндә яшьләрнең саны артып бара, алар яшәреп бара елдан ел. Алар да шәхси йортларда бик күп хәзер яшьләр тора. Но бұлар условия да создаваться для садиклар нидер, ауылларда, якын тирәдә, транспорт. Татарстанда 2030 елға қадар 30 миллион квадрат метр тұрақ түзу планлаштырыла. Шул вақытта түзілішінің үштен бірін лайыш түйіні һәм зур яшыл өзен проектлары қысалары да түзерге планлаштырыла. Икесі де Қазан агломерациясына кірі. Ұшанабыз, келешекке үміт білен қарайбыз, ғырыланабыз, һәм ғайлә білен бірге сайлайбыз.